Медициналық базада тегін дәрі-дәрмек алды деп тіркелген қазақстандықтардың 20% дәрісін мүлдем алмаған. Сондай-ақ науқастардың 18% қажетті препараттарына толық қол жеткізе алмай отыр. Бұл адамдардың 2 айлық қажеттілігі. Бұл туралы бүгін Денсаулық сақтау министрлігінің кеңейтілген алқа отырысында Елжан Біртанов айтты. Оның сөзінше осы мәселе үлкен тексерісті қажет етеді. Әсіресе Астана, Алматы және Маңғыстау облыстарында бақылауды күшейту керек. Бүгінде елімізде 2,5 миллион науқас тіркелген. Осы мәселені шешу үшін кері байланыс орнатқан маңызды, дейді министр. Не должны допустить то, что закупленные за счет средств бюджета. Үкіметтің бюджетінен, салық төлегендердің есебінен жұмсалған ақшаның біреудің қалтасына кетуіне жол бермейміз. Алдағы уақытта науқастар дәрі-дәрмекті алғаны жөнде есеп беру керек. Ұялы телефондар арқылы хабарлама жазатындай пилоттық жоба енгізбекпіз. Жалпы өткен жылы денсаулық сақтау саласына үкіметтен 91,4 миллиард инвестиция құйылған. Былтыр 11 миллион адам медициналық скринингтен өткен. Соның нәтижесінде 806 мың науқас анықталып, 370 мың адам диспансерлік бақылауға алынды. Сондай-ақ отандық фармацевтикалық өндірушілердің үлесі 42%-ға жеткен.